Ер еңбегімен еленеді. Өз ауылында ақсақ та аяншыл. Бәле балалап туады. Сөз асылы жасымас. Достыққа өштік жараспас. Жаңбырдың басы тамшы, арты қамшы. Көз көргенді қол сезбейді. Әр түйіннің өз шешуі бар. Балақтан алуға барақыш та жарайды. Сөзге мақұл, іске тақыл. Ұсталмаған ұрыға үкім жүрмейді. Шарап ішкен сапырып сөйлейді. Үйректің балапанын жүзуге үйретпе. Шайға бал қоссаң, жанға әл қосасың. Әр құжыраның өз шырағы бар. Тегіс жерде кебіс сүрінбейді. Істік те бар, от та бар, тауықты бірақ кім табар? Аш адамды әңгімемен асырамас болар. Кешіру айыпты өшіру. Өмірдің кілті өнеге. Кедейлік кемдік емес. Тіссіз иекке быламық та сүйек. Көлемі шамалы ақ, ал нарқы ғаламат. Қорқыныштың көзі мың. Кіп-кішкентай торғайды бүркіт қылып қорғайды. Өткен іс, өшкен із. Түс ұйықтаған жанның сыбағасы. Балалыға бала бақтырар. Нан илегеннің бәрі наубайшы емес. Бір күнім бал, бір күнім зар.